тарих ағай сәлем сәлем достар бүгінгі тақырыбымыз дінмұхамед қонаев туралы болады оның партиядағы жолы не болмаса саяси көзқарастары бүгін сөз болмайды тек өмір жолындағы ең қызықты фактілер ғана қазақ халқының сүйікті ұлы 1912 жылы 12-ші қаңтарда верный қаласында дүниеге келді әкесі Мен жұмабайұлы мың ұлы 1886 жылы туған алматы облысында ауыл шаруашылық және сауда мекемелерінде жұмыс деген. қазақ және орыс тілдерінде хан сауатты адам болған ал анасы зәуре байырқызы ғызы 1888 жылы алматы облысындағы шелек ауданында өмірге келген Дүн ахметұлы Ахметулы 1930 жылы алматы қаласындағы мектепті үздік бітіріп 1931-36 жылдар аралығында мәскеудегі түсті металл институтында білім алды қайраткер бұрғылау станогының машинасынан қазақстан орталық комитетінің бірінші қатшысы қызметіне дейін көтерілген азамат димаш Ахметулы еңбек жолын таукен инженері болып бастап балқаш мыс қорту және лонингор қорғаныс мырыш комбинатында қызмет істейді бірте бірте қызметті жоғарылап ғылым академиясының президенті болып тағайындалады бұдан өзге партия кеңес органдарында қазақстан компартиясының орталық комитетінде қызмет етеді 10 жылға жуық қазақ кср министрлер кеңесінде төрағаның орынбасары 27 жылдай қазақстан орталық комитетінің бірінші қатшысы, 21 жыл сокп ок саяси бюросының мүшесі болады көзі тірісінде үш мәрте социалистік еңбек ері атанып қазақ кісірі ғылым академиясының академигі техника ғылымдарының докторы болды өмірінде ұлық болсаң кішік бол дегені сөздері оның кредосы болды димаш Ахметулы сүйікті жұбайы зухра шәріпқызымен тұп тура елі жыл алты ай отасқан қос таныған жандардың айтуынша зухра шәріпқызы еш уақытта ұлықтың әйелімін деп өзімшілдік танытпаған керісінше ашық жарқын болып қонақ жайлығымен қуантқан екен әрдайым ибалы да инабатты мінезімен ата енесіне еліне сыйлы келін болған Дін ағамыз бен зухра апайымыздың махаббаттары легендарный махаббат болған ғой сондай ақ дінмұхаммед қонаевтың оққағары болған михаил алексеев сұхбаттарының бірінде көпшілік естімеген әңгімені айтып берді димаш ахметұлын халық жақсы көрді ол кісіге ешкім жамандық ойламайтын біз демекеңді қорғау үшін еш уақытта табельді қару пайдаланып көрген емеспіз бірақ бірде тосын оқиға болды қонаев үкімет үйінен шыққан бетте оған қолында пышағы бар әйел тура ұмтылды дейді әрине оның жолын оққағарлары кесті әйелдің ақыл есі кейін белгілі болды тексерудің нәтижесін қонаевқа баяндағанда ол кісінің бар айтқаны бір сөз ғана болды ауруханаға жатқызып емдесін оны ешкім ренжітпейсін, деп ол қонаевтың жомарт мінезін еске алды өз елінде дін Мұхамед қонаевқа жамандық ойлаған адам жоқ болса да ол ұл ұлтжандылығына қызғанышпен қарап жолын кеспек болғандар бар солардың бірі бас хатшы никита хрущев оған жағым жағымпазданған азаматтар павлодар қаласынан град деп атауды ол хрущевтың өзі қазақстанның сол түстігін ресейге Оң түстігіндегі бірнеше ауданды өзбекстанға бергісі келді осындай мәселеге келгенде дінмұхаммед қонаевтың ұлтжандылығы хрущевке ұнамады Астартын тартыс уақыт өте келе ашық қақтығысқа ұласып 1962 тоғыз жүз алпыс екінші қызметінен шеткетілді. алайда бұл үзіліс көзді ашып жұмғанша өте шықты 1964 жылы қызметке қайта оралды бұған никита хрущевтың орнына леонид брежневтің келуі себеп еді екеуі достық қарым қатынаста болып леонид брежнев Дин Мұхамед Қонаевтің алматы қаласындағы үйіне қонаққа келіп тұратын бірде ксро бас хатшысы қазақ баласының шағым пәтерімен қарапайымдылығын көріп қатты таңғалған екен осындай үлкен республиканы басқарып отырған адам қалайша кішкене үйде тұруы мүмкін бар дүниең осыма деп сұрағанда қонаев шәріп қыз екеуімізге осы да жетеді деп жауап берген екен осылайша брежнев қонаевтың үйінде бірнеше мәрте қонақта болып оның өз қолымен пісірген тәттілерін ауыз теген екен Екеу ауылда емін еркен жүріп әңме дүкен құрған әсіресе аңшылыққа бірге барғанда ұнатқан екен ең бастысы дінмұхаммед қонаев бұл достығын халықтың игілігіне қолдана білді оның тұсында қазақстанның экономикасы мен ауыл шаруашылығы өркендеді республиканың көптеген өңірінде зауыт фабрикалар салынып жаңа инфрақұрылымдар бой көтерді бұдан өзге қонаевтың өнерпаздары қолдануының арқасында қазақ өнерін бар әлем таныды қайраткер олжас сүлейменовті құтқарып алды ақын олжас сүлейменов басына қара бұлт үйірілгенде дінмұхамед қонаев арша түсіп өзін қауіптен аман алып қалғанын айтады қонаев туралы көп нәрсе айтуға болады азия кітабы шыққан кезде ол мені қорғап қалды брежневке бәрін түсіндіріп енді мені қудалаудың жөнсіз екенін көзін жеткізді мен бір аңшылыққа да бардым дейді олжас сүлейменов қонаев өз елін өте қатты жақсы көрді ол панам да ел данам да ел соған арқа сүйедім содан үйрендім деген сөздерді қайталаудан еш жалыққан емес Дін Мұхамед Ахметулы қонаев 1993 жылғы тамыздың 22-сінде 82 жасқа қараған шағында кенеттен қайтыс болады құрметті достар бүгінгі бағдарламамыз аяқталды өздеріңізге ұнап жатса бағдарлама міндетті түрде лайк басыңыздар астындағы комментарий бөліміне өздеріңіздің пікірлеріңізді жаза отырыңыздар сау болыңыздар тарих ағай